Детектив Рысбек. Евроремонт. Үйден көмірдің иісі шығып тұр. Соған қарағанда девушка из Караганда осы жерде жататын сияқты. 570-нен бердің бе? Бердім. Сұрады ма өзі? Сұрады, мен 570 теңге бердім. Бердің бе? Бердім. Ол қыз қайда енді? Жатыр әне. Мына, ұстай тұр. Қазір келем, е? Фу, не жылытқансың мына жерге? Бывшаяның жүрегі. Жылыды ма? Жоқ. Алып тастаса, жылымайды ол. Фу, сасып отыр ғой. Не картина мынау? Японская картина ғой. Не түсіргенсің мынамен? Японский видео. Қайсы ана бұлдырлап тұратын ба, бір шал кіріп келе жатып бүйтіп? Жоқ, клип. Точно ма? Иә. Көрсетші. Сенің мә деген сөзің бір нәрсе бергенде, мә. Ұмытып қалғанда, мә, ұмытып қалдым. Көшедегі адамға ақша бергенде, мә. Әйеліңе ақша бергенде, мә. Таң қалғанда, мә. Мал. Досың мал. Қоян. Қой, мә, мен олай айтпаймын ғой. Батыстағылар. И мә, бас кетірмесейші. Қызды квартираға көндіргенде. Мә, жүр. Вайм біткенде. Мә, бітті ма не? Мен сені жасаймын қардан да мөлдіреген ғаламша үшін. Екіншісі қайда носкидің? Неғып жоғалып кете береді осы? Қайда? Қайда? Бұл жерде жоқ, ә? Қайда кетіп қалуы мүмкін екіншісі, а? Кеше шештім, ә? Жоқ, ә? Менен әдейі қашып жүрген сияқты. Менің носкиімді көрмедің бе сен? Ойнап ұстайтын бар еді. Үнсіздік. Үнсіздік. Таппаймын ғой, короче. Басқа носки киейін. Бля. Не хочет главную роль в картине я, как Федерико Феллини. Сенің машина алған роднойың. Родной машина алдым ғой, чё там, Мерседес. Да, ну. Мерседес, в Африке Мерседес дейсің ғой, короче. Жан, аяғың тазарттың ба, жудың ба? Иә. Кір сабынмен жуып кірсей машинаға, ямат, лас болады. Мына дискілерді бар ғой, қазір Германияда вообще шығармайды екен. Мына дискілерді кезінде танкіге шығарған екен ғой, танкіге. Мықты ғой сонталық. Көрме, дауыс шықпайды. Мына багажнигіне ше, 4 сиыр сыяды ғой, ойласай, 4 сиыр. Қой. Тығып жібересің ғой, короче, аяқ қолын байлап. Қарасай. Бугати ғой, Бугати. Ана көбісі неге старый машина алып жатсың деп жатыр ғой, негізінде. Просто старыйдан үйрену керек қой негізі ше. Новый машина алып сырып аласың, обидно болады ғой мына. Еба, родной, мынау не ше? Лейкопластырь алып келіп бар. Мама, парацетамол алып берші мынаған, берейін. Е. Не болды? Шекпен мынау. Неге? Өртенеді машина дейді. Түтін болмайды мынау. Бас істеп, шу оттандашы машина. Менде қара-қара көзілдірік бар, менде қызыл.